ОБТ мектебі, математикалық сауаттылық, комбинаторика тақырыбына есептер шығарамыз. Бұл екінші бейне сабағымыз комбинаторика тақырыбына арналған. Бұл тақырыпты меңгеру үшін логикалық қабілет пен комбинаториканың негізгі формулаларын білуіміз қажет. Бірінші есеп, үш таңбалы сандардың ішінде бір және екі цифрлары арқылы жазылатын неше үш таңбалы сандар бар? Бұл есепті шығару үшін қайталанбалы орналастырулардың формуласын қолдансақ болады. Ол формула бойынша а сосын n-нің орнына 1 және 2 цифрлары арқылы дейді. Демек, 2 цифрды 3 таңбалы қылып орналастырып шығуымыз қажет. Формула бойынша 2-нің 3 дәрежесі болады. Ол бізде әрине 8-ге тең. Бұл есепті жазып та шығарсақ болады. Жазып шығарған кезде былай болады. Бірінші 1 1 1 деп 3 таңбалы сан құрастырсақ болады. Одан кейін 2 2 2 деп жазсақ болады. Одан кейін 1 2 2 деп жазсақ болады. Сосын 1 1 2 деп жазсақ болады. Одан кейін 2 1 1 деп жазсақ болады. Сосын 2 2 1 деп жазсақ болады. Сосын 1 2 1 деп құрастырсақ болады. Одан кейін 2 1 2 деп құрастырсақ болады. Сол кезде жазып шыққанымызда 8 болды. Формуламен шығарсақ та 8 болды. Бірінші есептің С жауабы дұрыс. 8 сан. Екінші есеп, көрші тұрған цифрлары әртүрлі болатын неше үш таңбалы сан бар? Бұл есепті мына тәсілмен шығарсақ болады. Үш таңбалы сандар бізде жүздіктен, ондықтан және бірліктен тұрады. Және математикада барлығы 10 цифр бар. Олар 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 деген 10 цифр бар. Сосын белгіне мән беріп қарайтын болсақ, көрші тұрған цифрлары әртүрлі болатын дейді. Көрші тұрған цифрлар бізде жүздік пен ондық екеуі бір-біріне көрші. Сосын ондық пен бірлік екеуі бір-біріне көрші. Осы көрші цифрлары әртүрлі болу керек. Енді 10 цифрдың 9-ын жүздікке қойсақ болады. Біреуін қойға болмайды. 0-ді 0-ді жүздікке қойуға болмайды. Себебі 0-мен басталмайды жүздік. Сосын 1 цифрды жүздікке қойдық. Енді 10-дыққа біз 9 цифрды қойылсақ болады. Себебі біреуін жүздікке қойдық. 10-дыққа 0-ді қоя берсек болады. Одан кейін бірлікке біз 10-дыққа 1 цифрды қойдық. Осы 10-дық пен бірлік екеуі бір-біріне ұқсамау керек, екеуі әртүрлі болу керек. Сондықтан біреуді алып тастаймыз 10 цифрдан. Біреуін алып тастасақ, 9 цифрды бірлікке қойсақ болады. Сол кезде 3 9-ды көбейтетін болсақ, 729 болады. Жауабы Д жауабы дұрыс. Үшінші есеп, 8 цифр болмайтын қанша үш таңбалы сандар бар? Бұл есепті мына тәсілмен шығарсақ болады. Үш таңбалы сандар жүздіктен, ондықтан және бірліктен тұрады. Және математикада барлығы 10 цифр бар. Енді біз жүздіктің орнына қанша цифрды қолдана аламыз? Жүздіктің орнына біз 8 цифрды қолданамыз. Себебі 0 мен 8-ді жүздіктің орнына жазуға болмайды. Сосын 10-дықтың орнына 9 цифр қолданамыз. 8-ден басқа барлық цифрларды 10-дықтың орнына қойсақ болады. Одан кейін бірліктің орнына біз 9 цифрды қолдансақ болады. Себебі 8-ден басқа барлық цифрларды бірліктің орнына қолдансақ болады. Барлық сандарды көбейтеміз. Көбейтсек 648. Е жауабы дұрыс. Төртінші есеп. 1, 2, 3 цифрларынан цифрлары қайталанатын неше екітаңбалы сандар құруға болады? Бұл есепті қайталанбалы орналастырулардың формуласымен шығарсақ болады. Ол формула бойынша а сосын
n-ның орнына 3 цифр, яғни 3 цифрды екеуден орналастырып шығуымыз қажет. Енді 3-тің 2 дәрежесі болады. 3-тің 2 дәрежесі 9-ға тең. Бұл есепті жазып та шықса болады. Жазып шықса да 9 болады. Формуламен де 9 шықты. Д жауабы дұрыс болады. Бесінші есеп. Жасыл, қызыл, көк, сары, қоңыр түсті бояулар бар. Түстері қайталанбайтын да етіп, үш қабатты үйді неше түрлі тәсілмен бояп шығуға болады. Бұл есепті қайталанбайтын орналастырулардың формуласымен шығарамыз. Ол формула бойынша А, сосын N-нің орнына 1, 2, 3, 4, 5. 5 түсті үш қабатқа қайталанбайтын да етіп орналастырып шығуымыз қажет. Енді орындарына қойып шығамыз. 5 азайтылған 3 шақшаның ішінде осын факториал алымында 5 факториал. Есептейміз. Есептейтін болсақ 2 факториал болады. Сосын алымын былай жасақ болады. 5 факториалды 2 факториал көбейтілген 3 көбейтілген 4 көбейтілген 5 деп жазсақ болады. 2 факториал мен 2 факториал қысқарып кетеді. Сандарды көбейтіп шығатын болсақ 60 болады. Е жауабы дұрыс болады. 60 тәсілмен. Алтыншы есеп. Балалар көрмесіне арналған концертке 6 әнші қатысты. Концерт барысында әрбір әнші басқа әншілермен дуэт болып бір әннен айтып шықты. Концертте барлығы неше ән айтылды? Бұл есепте терулердің формасын қолданамыз. Ол бойынша С, Н-нің орнына 6 әншіні, 6 әншіні екеуден теріп алуымыз қажет. Орындарына қойып шығамыз. 6 факториал, сосын 2 факториал, 2 факториал көбейтілген шақшаның ішінен 6-дан 2-ні азайтсақ 4 факториал болады. Есептейміз. 6 факториалды 4 факториал көбейтілген 5 көбейтілген 6 деп жазсақ болады. Сосын 2 факториалды ашып жазсақ болады. 1 көбейтілген 2 деп. Сосын көбейтілген 4 факториал. 4 факториал мен 4 факториалды қысқарып тастаймыз. Сосын 2 мен 6-ны тағы қысқартсақ болады. 2 мен 6-ны қысқартсақ, мынау 3 болады. 3 пен 5-ті көбейтсек 15. Е жауабы дұрыс. Жетінші есеп. 11 адамнан тұратын футбол командасында оның капитаны мен орынбасарын неше түрлі тәсілмен сайлап алуға болады. Бұл есепте орналастырулардың формуласын қолданамыз. Ол формула бойынша А, сосын 11 адамды 2 адаммен орналастырып шығуымыз қажет. Орындарына қойып шығамыз. 11 факториал. 11 факториал, сосын n-нан k-ны азайтсақ, яғни 11-ден 2-ні азайтсақ, 9 факториал болады. 11 факториалды былай жазсақ болады. 9 факториал көбейтілген 10 көбейтілген 11 деп жазсақ болады. Бөлімін өзін жазамыз. 9 факториал. Енді 2 9 факториалды қысқартып тастасақ болады. 10 мен 11-ді көбейтетін болсақ 110. Д жауабы дұрыс болады. Тағы бір айтып кететін жағдай, орналастырулар мен терулердің жақсылап мән беріп қарайтын болсақ, екеуін ажыратып алуға болады. Басында менде де кішкене қиындықтар туған, екеуін қалай ажыратып аламыз дегенде. 8-ші есеп. Барлық тақ цифрлармен жазылатын қанша екі таңбалы сандар бар? Бұл есепте қайталанбалы орналастырулардың формуласын қолданамыз. Ол формула бойынша А, сосын N-нің орнына тақ цифрлар нешеу бізде? Тақ цифрлар бізде 5-еу.
есеу 1, 3, 5, 7, 9 деген 5 цифр бар. Осы 5 цифрды екеуден орналастырып шығуымыз қажет. Формула қоямыз. 5-тің 2 дәрежесі. 5-тің 2 дәрежесі 25-ке тең. Д жауап дұрыс. Тоғызыншы есеп. Егер барлық қол алысып сәлемдесу 10-ға тең болса, онда қанша адам қол алысып сәлемдескен? Бұл есепте негізінен терулердің формуласы қолданылады. Терулердің формуласы бойынша 2 адамнан теріп шығатын болсақ, сол формуланы ықшамдайтын болсақ, бізде мынау формула пайда болады. Осы формуланы бірден қолдана берсек болады. Ол формула бойынша сәлемдесу, яғни S 10-ға тең. Бізге адамдардың санын табу қажет, яғни n-ді табу қажет. N көбейтілген n минус 1. Мына 2-ні келесі бетке бөлуді көбейтіп өткіземіз, сол кезде 20 болады. 20. Сосын жақшаны ашып шығатын болсам, n-дер көбейтіледі, екеуіне де көбейтіледі, сол кезде n квадрат. Минус n. Сосын мына 20-ны келесі бетке өткізетін болсақ, n квадрат минус n минус 20 болады. Енді осы жерден дискриминантты табатын болсақ, d тең болады 1,81 болады екен, 9-дың квадраты. Сосын n 1-ді табамыз. N1-ді табатын болсақ, 2, сосын 1, минус, жоқ, плюс 9. 10, яғни 5 болады. Келес N2 ол минус таңба шығады, ол минус таңба алынбайды. Сонда жауабы 5 болды. В жауабы дұрыс. 10-ші есеп. Барлық цифрлары жұп сандардан болатын неше екі таңбалы сандар бар? Бұл есепті мына тәсілмен шығарсақ болады. Екі таңбалы сандар ондықтан және бірліктен тұрады. Жұп цифрлар бізде 5-еу. 5 жұп цифрдың біз 4-еуін ондықтың орнына қоя аламыз. Біреуін қоя алмаймыз. 0-ді ондықтың орнына қоюға болмайды. Сосын бірліктің орнына есе 5-еуін де қоя аламыз. 2-ін көбейтсек 20. С жауап дұрыс.